Саламатсыздар құрметті көрермендер, 2-6 сынып, 8 сынып, алгебра мектеп баспасы. Берілген сан қандай екі тізбекте алынған натурал санның арасында орналасқан? Жауап көрейік. Бірінші себебі түбірасты 7. Мен теңсіздік арқылы жазайын. Және түбірасты 7-дің кіші санды табу үшін квадраты 7-дің кіші болатын натурал санды табуымыз керек. 2. 2-нің квадраты 2, 2-нің 4. Demek, tübras 7-2'den ülken, jene kışı oladı 3'den. Tizbekte, natural sandar 2-men 3. Sonra, 2-nji esebi, tübrasta 8. 2, 2-nin kvadrat kışı oladı, jene oñ jağında 3 oladı. Tübrasta 8, 2-den ülken, 3-den kışı oladı. Ötken, 2, 2-nin 4, 3, 3, 9. 3-nji esebi, Tübrastında 23. Tübrastı 23. 4'ten mükün bulat. Kışı buladı 5'ten. Ütken 4-4'ün 16. 5-5'im 25. Kelesi 4'nce sebe. Tübrastında 227. 15'ten mükün bulat. Ütken 15'ten kvadratı 15 kubit 15. 225. Және 16-дан кіші болады. 16 көбейт 16, 256. Және 5-ші есебі. 2 қосу түбірастында 14. Бірінші біз түбірасты 14-ті табайық. Қандай натурал сандардың арасында жатады? 4-4-ін 16 асып кетеді. Демек, мұнда 3 болады. 3-3-ім 9. Мұнда демек 4 болады. 4-4-ім 16. Демек, тубрастында 14, 3 пен 4-тің арасында жатады. Енді қосылған 2-сі бар, демек, теңсіздіктің ортасына, екі шетіне де 2-ні қосамыз. Сол кезде 2 қосу тубрасты 14. Демек, теңсіздіктің сол жағына да 2-ні қосамыз. 3 қосу 2 және оң жағына да 2-ні қосамыз. Сонда 2 қосылған тубрастында 14 үлкен болады 5-тен. Кіші болады 6-дан. Сонымен берілген сандар, иррационал сандар, қандай натурал сандардың арасында жататынын таптық. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.